армысыздар студиямыздың қонағы ғабит мүсірепов атындағы балалар және жас өспірімдер театрының актрисасы аида Жантлеуба. аида Жантлеуба көрерменге 31 ін арнаның базарбаевтар сериалында келінің рөлі арқылы кең танылған актриса ал ғабит мүсірепов атындағы театрда қызылорамалды шынарым қойылымында әселдің чеховтың шағаласында нина заречнаяның ай қара көздің рөлін ойнаған соңғы жылдары өзге де отандық кино сериалдарға түсіп жүр аида ә, мынау ә, театр деген ол бір өнердің ортасы мысалы актерлар бар режиссерлар бар мына жақта дайындық жүріп жатады ол иә классика болсын немесе бір жаңа бағыттағы бір қойылымдар болсын иә жағы жаңағы әдемі ауысып жатқан декорациялар жаңағы біреу билеп жатады біреу өз дауысын шығарып жатады дегендей осындай мынау ә, атмосферада жалпы мына ә, театр актерларының жалпы шығармашылық иелерінің өскенін байқауға бола ма өйткені күнде күнде спектакль қойылып жатады ғой шығармашылық қайнап жатқан ортада өсу болады деп ойлаймын өзім себебі мен өзім ә, кино әлемі болсын театр болсын жұмыстанған кезде ең бірінші шығармашылық атмосфераға қараймын егер шығармашылық атмосфера болса мен кәдімгідей м түгелімен кіріп сол жерге беріліп кетем. бізге де керегі мысалы ә, сапалы спектакль сапалы жаңа актерлық құрамнан кө бұрын ыыы ә, творчестволық атмосфераны сезінуіміз керек сол кез сол біздің есімізде қалады мысалы спектакльді ойнаймыз премьера өтеді қол шапалақ ыстық ықыласқа бөленеміз оның бәрі өте Те кетеді ғой ал біздің есімізде мәңгі қалатын ол шығармашылыққа толы сол кездегі атмосфера соны сезінсек рухани өзімізді бір кішкене бір деңгейге болса да көтере білсек ол біз үшін үлкен ұм, біздің үлкен ұтысымыз жеңісіміз деп білем. сол тұрғыда қазіргі кезде өте өсулер өнулер бар ыыы ә, мысалы 10 жыл істеген әріптестерімді байқамай былтырғы спектакльмен мысалы құлагермен қаншама актер актрисаның бағын жақты ол режиссерға да рахмет біріншіден екіншіден ә, актерлық құрам сондай бір жаңа тыныспен өздерін жаңа қырынан ашып біз ыы ә, танымай қалдық мысалы гүлбахрам байбосынова әріптесімді мен танымай қалдым сағызбай ағаны мүлдем сағызбай аға неше түрлі рөлдерді ойнайды ғой карабалин мүлдем танымай қалдым аузымды ашқан күйі поклонға шыққан кезде бірақ есімді жидым шын мәнінде кәдімгідей өсу деген сол нәрсе деп ойлаймын сен өз қасыңда жаныңда жүрген бір гримеркада тұратын әріптесіңді сахнаға шыққанда танымай қалу оған кәдімгідей ә, сон соны барша ынтаңмен көріп назарыңды ешқайда аудармай есің ауып қалу деген сөз ол сенің әріптестеріңнің өзгергені өскені және басқа қырынан танылғаны өсу деген сол шығар деп ойлаймын ал ы театр әле, театр жалпы ортасында ор, қайнап жатқан жұмыс жүріп жүр жатқан кезде ол ол керемет нәрсе бұрын талғат аға айтатын мына би залына кірген кезде ана тердің иісі невозможно болу керек мүмкін емес болу керек кіруге деп сонда ол шығармашылықтың иісі аңқыды деген сөз деп шын мәнінде сондай нәрселер қазір біздің басымыздан өтіп жатыр иә yeah. құлагер демекші ә, осы жақында дүниеден өткен ыыы ә, режиссер болат атабаев ол кісіге де бір осы құлагерді қойып көрсетті иә ыыы болат атабаев ә, ағамыздың жиі айтатын бір сөзі бар мынау no, ә, актерлар ы ә, нәтижені ойнамау керек иә yeah, yeah, yeah. процессті ойнау керек деп yeah. қазір процесті ойнай ала ма біздің актерлар неге ойнай алмайды ойнай алады себебі ә, мысалы мен өзім ііі өз тарап өз басымды айтып кетейін ә, мен ә, ауратын ауратын екі спектакль бар қазіргі таңда yeah. ол махаббат қызық мол жылдардың атмосферасы спектакльдегі және чеховтың шағала спектаклі мен ол спектакльде ойнаймын деп дайындалмаймын мен сахнаны көрем, декорацияны көрем, гремімді жасаған кезде мен сол атмосфераға енем. мен ауыра бастаймын мен сезіне бастаймын сол ана музыкалар ойналған кезде партнерларымды көрген кезде есіме автоматты түрде барлығы түсет келет. ыы білмеймін енді ол жерде ойнау деген нәрсе болмайтын сияқты соңғы енді журналистер де театр сыншылары да қазір айтады өмір сүру бар дейді өмір сүру бар біз нәтиже емес кәдімгідей сол ә, бір деревняда жүрген сияқты күйде кешіп сондай бір сезімде боламыз ол деген нәрсе мен үшін керемет нәрсе қызыл орамал шынарым иә yeah. он жыл жүрді иә жыл. жыл болды он екі жыл сахнадан түскен ә. жоқ әр маусым сайын қойылады ә, бірнеше рет қойылады иә yeah. жаңағы атмосфераға ену дегеннен шығады да енді сол ә, актерлар үшін ә, актрисалар үшін ә, осы ұзақ жүрген енді ә, сол болып өмір сүріп кетеді мысалы өзің әсел болып өмір сүресің мысалға иә <laughs> содан ә, бір ә, рөлден екінші рөлге өту қаншалықты қиын оған қандай дайындық керек өйткені ә, ол ә, шағалада ойнап жүріп айқарагөзде ойнап жүріп ә, адам әселді ойлап ойнап қоюы мүмкін емес пе менде болған қызыл да, қызылорамал ә, басында премьера ойналған кезде күніне екі рет қойылып аптасына үш рет ойнап төрт рет ойнаған кездеріміз болды ғой көрермендер жаңағы баспалдақтардың үстіне отырып үсіне ептің ептің? жерде отырып орын жетпей сондай кездерде ұм, екінші күні қара көзді қойып қойса сырым деп айтудың орнына ілияс деп екі рет сондай менде жағдай болған деп қасында қасымдағы партнерларым бәрі деп күлкілері келіп және өзім оны айтып қалғанымды да сезініп тұрған жоқпын ары қарай рөлге кіргенім сол ілияс деп ары қарай монологтарым сөздерімді айтып махаббат сахнасын солай ойнап жатырмын ғой өзім білмеймін кейін бәрі айтқан деп ұят деп сөйтіп жатырмын енді ондай сәттер болады мен қызыл орамал жаңа айтпаған себебім де енді он екі жыл қатарынан ел аузында жүрген спектакль ғой көрерменнің махаббатына әбден ііі лайық және өз көрермені бар спектакль ә, мен айтамын ғой қызыл орамал шынарымды таңғы төртте ұйқымнан оятып алып жүр ойнайсың деп мына жердегі сөзі қалай десе мен айта беремін автоматты түрде декреттік демалыстан келгенде де бір бір бет дәптеріме қараған жоқпын пьесаға сахнаға шығам өзі автоматты түрде кіреді атмосфера деген сол шығар енді көрдім декорацияны әріптестерімді көрдім ана сахна мына сахна келеді өзінен өзі үш жыл ойнамасам да бірден ә, неге сол енді оған ә, қызылорамалды шынарымға ел ә, ықылас ә, ерекше болды шында жаңағы көп ыыы аншлаг үнемі жаңағы зал толып отырады дегенсияты барлық спектакльге сөйтіп келеді ма жалпы спектакльдерге бізге осы мүсірепов театрында болсын әуезов театрында болсын кімдер келеді алматыны мысалға біз мәдениет мәдени астана дейміз рухани орда дейміз иә осы біздің көрерменнің театрға келуі туралы айтсаң кімдер келеді бір қуантарлық жағдай аға мен театрға келгеніме 12 жыл болды ғой жыл бұрын он жыл бұрынғы кездермен салыстырғанда қазір ыыы ә, көрерменнің келу өте керемет ә, театрға деген махаббаттары ерекше ә, өздері текетоннан билет сатып алады бұрынғы кезде студенттерге ә, мектептерге апарып өткізіп жүрді ғой оны өз көзімізбен көрдік төрт бес спектакльге ғана өз аяғымен келет көрермен қалғанын әкел баламыз енді сөздің шындығы ал қазіргі таңда енді Ғым, мүмкін заман ағымына байланысты шығар интернеттің бір жақсы жері бір әйтеуір плюсы ә, жарнамалар жарнама көп ә, көрерменге ұсынамыз ә, музыкасына қызығып қалып келуі мүмкін жаңағы махаббат сахнасындағы бір движение жаңағы ә, әрекеттерді көріп келуге ыыы ә, ә, ынталары ашылады сөйтіп келіп жатыр қазір енді кассовый спектакль дейді ғой ыы бұрын бірең сараң болса қазір кәдімгідей баянсызбақ құлагер қызыл орамал келіндер көтерілісі енелер мен келіндер Ө, сондай сондай спектакльдер бар Ө, сосын көрерменнің ойымен де санасамыз ыыы комедияға барлығы келеді комедияда көрермен талғамы жоқ сияқты менің ойымша ал мысалы шағала сияқты спектакльдерде мысалы менің сүйікті та ағатайым сияқты чеховтың енді yeah. классика жалпы классика yeah. жанрында ә, көрермен ә, интеллекті жоғары көрермендер тұрақты көрермендер сондай шығармаларды көп оқитын көрермендер білініп тұрады келген кезде билет жүз пайыз өтпесе де қырық ә, пайыз елу пайыз өтеді бірақ ә, айтады ғой ә, сондай білімді интеллект жоғары көрермендер деп себебі олардың талға, талдаулары талғамдары біздер инстаграм желісінде спектакль біткеннен кейін жазып жатады сондағы талдауларды көремін де іі ә, жастағы студент мысалы ә, немесе 25 жастағы талдауларын көремін де мәссаған мен мына жерін негізі ойланбаппын ғой деп ана жазған көрермендердің ойымен өз өзімді жаңа салыстырмалы түрде ө, ойланып қарасам көп нәрсе алуға болады ол кісілердің де көмегі тиеді ал ондай көрермендердің театрға келгені мен үшін керемет нәрсе ә, саны көп болмаса да сапасы бар болғанында. Мен а олардың алдында да. ойнау қиын ба Өткені мынау ә, бәрінің ә, адам ә, көрерменнің ә, актер актриса жаңағы сахнаға шыққанда назарын бәрібір сезеді ғой. Сезе. ғойітей сезеді Энергия ә, қандай көрермен отыр қандай талғаммен қарап отыр yeah. осының бәрін ә, ойнау қиын ба жалпы классиканы ойнау қиын ба классиканы енді дайындық кезінде бекер қиналмаймыз бекер жыламаймыз бекер ұйқысыз түндерді өткізбейміз енді бірақ енді ыыы қиындықсыз жақсы нәрсе келмейді ғой әрқашанда. бір жақсылықтың артында қаншама жұмыс қаншама қиыншылық тұрады соны төзе білген жеңе білген адам ғана нәтижесін жақсы қылып көрсете алады ыыы көрерменнің өз басым энергетикасын қатты сезінемін бір ауыр көрермендер болады қанша жаның сал барыңды салып жатсаң да спектакль жүрмей жатады ортасына yeah. келгенде әйтеуір әйтрәйтеуір қызып кетеді біреу артынан итеріп жіберген сияқты ал кейбір кезде болады мысалы шағаланың көрермені мен өзім зерттеп жүрмін соңғы кезде осы кеше ойнадым екі күн қатарынан ыыы ә, бір деммен қарап отырады бір мен өте ауыр спектакль ғой ауыр сақналарда, ә, сахналары да махаббат махаббат бар жер өзі сол бір өзі у шу сол нәрсе ғой бірін бірін аңдыған қазіргі заманға да келіп тұрған ә, дүние сол кезде бір мен қарап әр сөзіңді әр қимылыңды осылай қарап отырған сезесің ә, байқайсың сезінесің ол керісінше шап береді осыншалықты назарымен шынайы көңілімен сүйсініп зертте зерттеп отырып қарап отырғанына сәйкес өнер көрсетуім керек деген сияқты өзіңнің ішкі жауапкершілігіңді арттыра артыра, түсесің сондықтан енді м көрерменнің мен, көрерменнің пікірімен әрқашан біз ә, ә, санасып отырамыз себебі ол біз үшін маңызды біз үшін ол басты нәрсе ы ә, көрермен театрға ақшасын төлеп келгеннен кейін ә, алатын нәрсесін алып демалып кету керек мен өз басым киноға барсам да басқа театрларға барсам да демалып жылайтын жерінде жылап күлетін жерінде күле алмай шықсам ашуланып шығамын ашуланып шығам бекер екі жарым сағат уақытымды алды одан да басқа бірдеңемен айналысуым керек еді деген сияқты кәдімгідей ашуланып рульге отырғанда да өйстіп шығам. сосын ойлаймын келген көрерменнің бәрі өзім сияқты көрем. ғой сондықтан енді ол кісілер ренжімей кету керек шын көңілмен комедия болса күліп шынайы ыыы ә, трагедия болса сонымен бірге өмір сүріп бір ішкі ә, іштеріне жиналған мұңды болсын қайғыны болсын шығарып жеңілдеп кету керек деген өзіме әрқашанда ыіы ә, жаңа басты мақсат қылып қойып қоямын мысалға ә, фестивальдер болады иә гастрольдік сапарлар болады шетелдерге иә басқа елдердің театрларын олар бізге кеп, жатады, кеп кейде жатады, бір жатадыкеде ә, жаңағы фестивальдерге деген сияқты сол ә, сол басқа елдердің театрларынан ә, көріп осыны бізге енгізсе ғой шіркін ай мына жерінде мынандай дүниелер бар екен дейтін дүниелер бар ма осы әрине бар жалпы практика алмасқан жақсы ғой қыркүйек айында м біз мәскеу қаласына шағала спектакльмен, арнайы шақыртумен бардық ыыы чехов пьесаларынан қойылған а орыс классикаларынан құралған спектакльдер жан жақтан жиналдық жеті сегіз тоғыз деді, ма жеті сегіз де сан есімде жоқ бардық сол кезде шағаланы өте жақсы қабылдады Ә, енді сол сол кезде шақырғандар ә, чех фестиваліне сол шағаланы ұсынып жатыр екен бұл енді ә, керемет жолдың ашылғаны деп өзім ойлаймын жақсылыққа жоримын ә, жалпы тәжірибе алмасқан ә, жан жақпен жұмыс істеген көріскен біліскен үйренген ә, өзімізді білім жағынан арттыру енді ол қанша елу алпыс жетпіске келсең де оқи беру керек іздене беру керек қой себебі өмірдің ағымына ілесу қазір мүмкін емес таң атады кеш батады сондықтан уақытымызды бос өткізбей барынша ә, пайдалы нәрсеге жұмсап және көрерменге пайдасы тиерліктей істеу біздің басты міндетіміз деп өзім ойлаймын yeah ә, мынау ә, қазақ көрерменіне кеңірек танылғаның мүмкін мынау базарбаевтар сериалынан шығар осы 31 бірінші арнаның мх ә, сол жерде келін ыіі ә, рөлінде ойнадың бірақ ә, біз қазір міне тура сол студияда отырмыз ғой тура осы студияда түсірілген базарбаевтар ә, бірақ көбіне айтасың мен ә, театр актрисасымын ә, кино ә, сериал ә, ол менің бір хоббиім сияқты деген сияқты енді ол ыыы ә, жыл өткен кезде адам пікірі өзгеруі мүмкін ғой ә, жалпы кино мен театрды тең алып жүру ойда бар ма әрине әрине кино жалпы ыыы ә, киноға түсу жақсы ғой кімнің барлық актерлардың арманы ә, тарихи фильмдер болсын үлкен жақсы салмақты рөлдерде ойнау сомдау ә, жақсы режиссерлармен жұмыс істеу ол әрине менің ішкі армандарымның бірі ііі ә, бұл студияға келіп мен кәдімгідей ностальгия болып отырмын ә, үш жылдай осы жерде базарбаевтар түсірдік қазір сериалдарға ыыы ә, шақыртулар бар әрине ә, бірақ та ә, одан кейін қанша сериалға түстім мені мысалы танитын адамдар ол сериалдарды айтпайды сіз базарбаевтардағы роліңіз базарбаев сериалындағы актриса деген сияқты сосын қазір қалжыңдаймын ғой ой базарбаевтардан -байфт... базар кейін қанша сериалға түстім бәрібір базарбаевтар дейді түспеймін сол базарбаевтармен қала берейінші деп сөйтемін ғой енді бір оң жанбасымна келетін сәтті жақсы бір ііы ә, рөлдер болса кино болсын сериал болсын әрине мен түсуге дайынмын себебі жалғыз театр театрмен шектелмеу біз ғой ә, театр иә менің басты жұмысым м кәдімгідей ауырамын ол театрмен <глүрі> рахаттанамын өзіме рухани азық қалам, өзімді дамытуыма да өз өзімді тәрбиелеуіме де біз көрерменді тәрбиелеу арқылы біз өзімізді де тәрбиелейміз ә, сөзіміз болсын жүрісіміз болсын тұрысымыз болсын қай жағынан болмасын сондықтан енді ұм, бұрынғыдай емес ой әрине өзгерет. Ө, жастық жастықпен айтып қалған шығармын мүмкін балалықпен айтып қалған шығармын дегенмен де ііі ә, сапалы жақсы ә, кино туындыларда өнер көрсету менің арманым армандарымның бірі мхм аида ыы шығармашылық табыстар тілейміз үнемі Осындай, ә, жаңағы осындай ішкі дайындығын ә, жоғалтпайтын ә, актриса болып ары қарай көрерменнің ыыы ылғи ықыласына бөлене бер деп тілейміз рахмет. Кесін, рахмет сізге де рахмет студиямызда қонақта болған ғабит мүсірепов атындағы театрдың актрисасы аида жантілеуова